қазіргі таңда ауруларды ерте анықтау және уақытылы емдеу үшін мемлекет ауқымды профилактикалық тексерулерді енгізуде дегенмен адам бойындағы дертті сараптамасыз уақытылы және дәл анықтау мүмкін емес сондықтан ауыл тұрғындарының ауруларын ерте анықтау үшін ауылдыға аумақтарда орнықты дамыту қоры зертхана жобасын іске асыруды жалғастыруда жобаның сертестері Алим клиникалық диагностикалық зертханасы және Индива дело в том что частные лабораторные кабинеты жеке зертханалық кеңселер аудандық ауруханаларға қарағанда анализдердің кең тізімін сынады. бірақ ауыл тұрғындары үшін бұл кеңселерге бару әрдайым қол жетімді бола бермейді жоба шеңберінде кәсіпкерлерге аудан орталықтарында зертханалық кабинеттерді қамтамасыз ету үшін жиһаз және жабдық сатып алуға өтеусіз гранттар беру жоспарлануда это существенно упростила жизнь бұл ауыл тұрғындарының өмір недәуір жеңілдетті десек те болады себе олар тест тапсыру үшін ондаған тіпті жүздеген шақырымға бармайды біз кабинет ашуға бір жарым миллионнан үш миллион теңгеге дейін грант береміз грант мөлшері белгілі бір аудан орталығындағы халық санына және оның облыс орталығынан қанша шақырым қашықтықта жатқанына байланысты белгілі компаниялардың франшизалары бойынша талдауларды күн сайын аудан орталығына жеткізу қажет егер қаражат бір жары миллион теңгеден асатын болса онда кабинет жөндеу және қандай да бір жарнамалық науқан болуы мүмкін ал біздің серіктестеріміз олимп және Инвива франшизалары толығымен тегін ұсынады сонымен қатар зертханалық кабинеттерді жабдықтауға арналған жиһаздар мен жабдықтарды алуға арнай грант ұтып алу үшін екі шартты орындау қажет олар грант берілген күннен бастап 30 күн ішінде берілген қаражаттың мақсатын айқындау және зертханалық кабинеттің бір жылдық жұмысына жағдай жасау необходимо айта кету керек ең алдымен бұл қызмет лицензияланған сонымен қатар франшиза ұсынатын компаниялар лицензияны рәсімдеуге көмектеседі екіншісі әрине қан мен басқа биоматериалдарды алатын кәсіби медбике қажет кәсіпкердің медициналық білімі болуы міндеттемес айта кетейік жоба әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымды дамытуға түрлі әлеуметтік игіліктер мен мемлекеттік қызметтердің қолжетімділігін қамтамасыз етуге бағытталған негізгі мақсат ауыл тұрғындары үшін жайлы өмір сүру ортасын құру қаражат қайтарымсыз түрде беріледі толық ақпарат алу үшін 8701 752 9612 телефон нөміріне немесе фатима герфанова айұлақ фурс нүкте нүкте жазыңыз рүстем Қайратлы, аслан ертісбаев ботагөз зандыбаева семей Телернасы.